Өңірдегі ішкі су тоғандарында балықтың түрлері мен қоры азаймауы тиіс. Биыл Сергеев және Петропавл су қоймаларына инкубациялық жолмен өстірілген 96 миллионға тарта сегі және тұқы балығының дернәсілі мен шабағы жіберіледі. Бұл мақсатқа ел қазынасынан 55 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінді. Мемлекеттік тапсырысты Петропавл балық питомнигі орындауда. Аталған кәсіпорын ұжымы бүгін облыс орталығы маңындағы Есіл өзеніне 7 миллион сегі тұқымдас балығының дернәсілін жіберді. Ол үрдісті біздің арнамыздың түсіру тобы көріп қайтты. Судың температурасы плюс 1 градусты көрсетіп тұр. Мына вейс аппаратында тұқы және рипус тұқымдас балығының 90 миллионға жоқ тірі олдырғы жасанды жолмен өсіріліп жатыр. Оларға ерекше күтім қажет. Бір күн қарамасаң еңбегін еш кетеді. Мұндағы екі маман тірі жәндіктерді күні-түні бақылайды. Бір олдырықтан кемінде 3 балық пайда болады. Ал 6 айдан соң олдырық дернәсілге айналады. Для того, чтобы нам просчитать объемным методом. Сега балығының дернәсілдерін бір-бірлеп санау мүмкін емес. Сондықтан біз басқа әдісті қолданамыз. Мысалы, мына аз қасықта 10 мың дернәсіл бар деп шамалап аламыз. Сонда адысқа 10 қасық құйсақ 100 мың балықтың дернәсілі түседі. Және оның саны арнайы формуламен есептеледі. Балықтың бұл түрі тез өседі. Күзге дейін жәндіктің ұзындығы 25 сантиметрге дейін жетеді. Биыл Петропавл балық питомнигіне сега және тұқы балықтарын көбейту үшін ел қазынасынан 54 миллион 800 мың теңге бөлініп, аталған қаражат толығымен игерілді. Бүгінгі күні бізге берген 96 миллион, оның ішінде сегі 55 миллион, 40 миллион карповый, сосын 1 миллион сегілетті карповый шығаратын боламыз біз. Биылғы жаз. Бүгін мемлекет тапсырысы бойынша 7 миллион сегі балығының дернәсілі облыс орталығы маңындағы Есіл өзеніне жіберілмекші. Қазір шала жансар су жәндіктері полиэтилен қаптарына салынып, олар ауамен толтырылып жатыр. Кейін жүк көлігіне тиелген қаптар Петропавл су қоймасына жеткізілді. Мұнда су жәндіктерінің қажетті мөлшерде болуын арнайы жасақталған комиссия мүшелері қадағалады. Олардың санатында балық инспекциясы, қала әкімдігі, ветеринария бөлімінің мамандары бар. Жалпы биыл мемлекет тапсырысы бойынша Сергеев және Петропавл су қоймаларына 96 миллион дана балық жіберіледі. Берік Қасен, Владимир Паравков, муниципалдық телеарна.